Ал Иса зәйтін тауына қарай беттеген еді. Докадис варды дұрып бай форбо корал дем. Ертеңгісін ол қалаға қайта оралып, ғибадатханаға барды. Сонда бүкіл жұрт оның қасына жиналды. Иса отырған соң оларға тәлім берді. Бірнеше дін мұғалімі мен паршыл да осы жерге келді. Олар неке адалдығын бұзып жатқан жерінде ұсталған бір әйелді айдап әкеліп, ортаға тұрғызып қойды. Олар Исаға қарап, «Ұстаз, мына әйел неке адалдығын бұзған қылмысы үстінде ұсталды. Таурат заңында Мұса бізге мұндайларды тас лақтырып өлтіруді бұйырған. Сіз бұған не айтасыз?» деді. Сол діндарлар Исаны сынап, айыптайтын сылтау табу үшін осыны айтқан еді. Бірақ ол еңкейіп, саусағымен жерге жазып, оларға көңіл бөлмеді. Әлгілер сұрай берген соң, Иса басын көтеріп, «Араларыңда кімдегім күнәсіз болса, сол әйелге бірінші болып тас лақтырсын» деп, «Шыбар, жер бара дейіз бар. Қатшы бұрабатын сиял, біз мінткәр». Тағда еңкейіп, саусағымен жерге жазып отыра берді. Олар оның сөзін естігеннен кейін ұялып, алдымен үлкендері, содан кейін басқалары бірінен соң бірі шығып кетті. Ал Иса ортада тұрған әйелмен оңаша қалды. Басын көтеріп, әйелден, «Әлгі айыптаушыларың қайда кетті? Саған ешкім үкім шығарған жоқ па?» деп сұрады. Ол, «Ешқайсысы да, мырза» деп жауап берді. Ал Иса, «Мен де саған үкім шығармаймын. Бара бер, бұдан бұлай күнә жасаушы болма» деді. Иса тағы бір жолы халыққа сөйлеп отырғанда былай деді. «Мен дүние үшін нұрмын. Маған ерген кісі енді түнекте жүрмей, шынайы өмірдің нұрына ие болады» деді. Сонда парышылдар оған, «Сен өзіңе өзің куәсің, сондықтан куәлігің жарамай» деді. Иса былай деп жауап берді. «Мен өзіме өзім куә болсам да, куәлігім жарап тұр. Себебі мен қайдан келгенімді, қайда баратынымды білемін. Ал сендер менің қайдан келгенімді, қайда баратынымды білмейсіңдер. Сендер пенделік тұрғыдан үкім айтып тұрсыңдар. Ал мен ешкімге үкім айтып тұрған жоқпын. Егер де үкім айтсам, үкімім жарар еді. Себебі мен жалғыз емеспін. Өзімді жіберген әкеммен біргемін. Сендер ұстанған Тәурат заңында екі адамның куәлігінің жарамдылығы туралы жазылған ғой. Мен өзіме куәмін. Ал мені жіберген әкем де маған куә». Әлгі парышылдар, «Әкең қайда?» деп сұрады. Иса оларға, «Сендер мені де, әкемді де білмейсіңдер. Егер мені білсеңдер, онда әкемді де білер едіңдер» деп жауап қайырды. Осы сөзді Иса ғибадатхананың қазынасы сақталатын қойманың жанында тәлім беріп отырғанда айтты. Алайда оны ешкім тұтқындаған жоқ. Өйткені Исаның өз жанын қиятын уақыты әлі жетпеген еді.